Әлжанана мешітінің бас имамы Ермек Мұқатайдың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Мешіт имамдарының әлеуметтік және адамгершілік мәні зор қызметті атқарып отырғандығы жөнінде. Әлбетте, қоғам болғаннан кейін келет негізгі мешітке бастау болып келетіндердің көбісі қазіргі нарықтық экономикада болсын, кішкене қоғамдағы түрлі-түрлі жағдайларға байланысты өзінің көңілінің, яғни былайша айтқан кезде бір руханияттың, бір сезімнің жоғалып кеткендігі ғой. Сезім жоқ, адамдардың бәрі қазір тек қана WhatsApp, Facebook арқылы, агент арқылы сөйлеседі де, ол жерде тек қана материя ғана жүреді. Сезім жоқ, жылу жоқ жаңа жерде. Бір жылу, жылы бір сұхбаттың болмағандығынан адамдар зарығат, қиналады, ішіндегі шәр болып, шәр тарқату дейді ғой қазақ, зиянды болып қалған, шәр болып қалған нәрселерді сыртқа шығарып тарқата алмай, содан кейін жаңа жерде мешітке келеді. Мешіт имамдарымен сөйлеседі, сұхбаттасады, мешіт сол имамдардың көбісі соларға бір былайша айтқан кезде бір психологиялық тұрғыдан да көмек көрсетіп, ақыл айтып жөн сілтейді да. Ал енді солардың ішінде мысалы ең әуелі істейтін нәрселер бұл әлбетте адамды сабырға шақыру. Ең үлкен мәселе. Сабырға шақырып, соның жаңа жерде проблемасының себеп салдарын бәрін анықтап, соған бір жол көрсетіп, ол адамға демеу болып, жылы сөз сөйлеп, ол адамның жаңа жерде рухын көтеріп біраз демеп жіберетін болса, әлбетте болған талай оқиғалар, мысалға 20 минут сізбен бірге сөйлесейікші деп, 20 минут сөйлесіп, 2 сағат, 20 минут емес, 2 сағат отырып сөйлесіп, жылап, ішінде бүткіл шәрдің проблемаларын ақтарып, содан кейін барып жеңілдедік біз. Деп одан кейін барып жаңағы өзіне керекті мағлұматтардың бәрін алып, жақсы мен осылай істеймін, былай істегенім жөн ғой деп кеткен көптеген азаматтар мен азаматшалар бар. Соның ішінде мысалға айта неке мәселесінде де сол ажырасам деп келеді біреулер. Болды, мен тұра алмаймын, неге, өйткені анау дейді, маған берген, үйренем деген кезде берген сөздерінде тұрған жоқ, айтқан жоқ, өйткен жоқ, сөйткен жоқ, бүйткен жоқ деген нәрселер көп. Онда жаңа еркегін де, әйелін де, көлерін де шақырып алып керек болса, отырып сөйлесеміз, отырып кеңесіп, мынау қалай деп. Мақсатымыз оларды ажырастырып жіберу ма, ажырастырып жіберу деген оп оңай нәрсе емес. Мақсатымыз солардың сынып шытынап тұрған жерін бекітіп, жаңа жерде жатылып тұрған жерін жамап, ары қарай оны реттеп, қалпына келтіріп жіберуге тырысады. Және бұл Қазақстандағы бүткіл имамдардың жұмысы осы. Имамдар босқа жүр, имамдар зергіп жүр, үйтіп жүр, бүйтіп жүр деген әңгімесін далбаса негізінде ше. Мен айтар едім, егер шын мәнінде имамдардың ісіне, жұмысына көңіл толмайтын адам болса, келіп бір күн немесе бір апта, бір ай имамдық қызмет атқарып көрсін жаңағы жерде, сол кезде көп нәрселерді көреді адам.